Сіз смартфоныңызға тиіспей қанша минут отыра аласыз? Тексеріп көрдіңіз бе? Мүмкін 5 сағат, мүмкін 1, мүмкін 15 минут. Жалпы орташа статистика бойынша біз күніне 50-ден бастап 150-ге дейін смартфонымызды қолға алады екенбіз. Оған қоса күніне шамамен 60-тан бастап 1000-ға дейін хабарлама келеді екен. Бұл шамамен әрбір 15 минут сайын бір хабарлама алып отырғанмен бірдей. Елестетіп көріңізші, сізді әрбір 15 минут сайын біреу шақырып базаңызды алып отырса. Сіз күн соңына жүйкеңіз тозып, ашуға батып кетер едіңіз. Шын мәнінде смартфонмен де көп адамдардың күндері сондай жағдайда болады. Смартфон иелерінің шамамен жартысы тамақ ішкенде, дәретханаға барғанда өзімен бірге сүйікті құрылғысын алып барады. 70%-дан жоғарысы іш пысқан кезде жағдай шешімі ретінде тек смартфонға ғана жүгінеді екен. Бұл кішігірім істер сіздің күніңізді сәл сәтсіздеу қылып, істеріңізден алаңдатып қудырып отырады. Жалпы простым языком айтқанда солай. Әрине, смартфон көп жағдайда бізге қажет жұмысқа пайдалы және маңызды құрал. Алайда көпшілігіміз оны көбіне уақытымызды өлтіру үшін пайдаланамыз. Instagram, TikTok, YouTube, қалаулым, немесе ойындар. Олардың да жақсы жағы бар, қалаулымнан басқа әрине. Егерде пайдалы контент қарайтын болсаң, бірақ ол бөлек әңгіме. Көбісі, мысалы, концерттерде ән мен әншіден ләззат алудың орнына телефондарын созып түсіріп жатады. Кейін Инстаграмға салып, әрбір 5 минут сайын қанша лайк жинадым деп тексеріп, артық уақыттарын сториске жұмсап жатады. Кейде хабарлама жазам деп тіпті өздерінің қауіпсіздігінде бақылай алмайды. Білсеңіз, әлем бойынша смартфондардың кесірінен күніне 5-тен бастап 8000-ға дейін адам көлік апатына ұшырайды екен. Бұл видеода сіздерге смартфоныңызды қалай сапалы және пайдалы қолдану кеңестерімен бөлісетін боламын. Дәл осы жерде қатты білгіштер видеоны әрі қарай қарамай қойсаңыз болады. Бірінші, смартфоныңыздағы сізге қажеті жоқ программаларды жойыңыз. Сізде ондайлар әрине толып жатқаны анық. Олар сізді алаңдатады. Оның үстіне телефоныңыздың іші ретсіз болса, сіздің жүйкеңіздің жұқаруы әбден мүмкін нәрсе. Сізге білінбеуі мүмкін әрине, бірақ ғалымдардың айтуы солай. Кем дегенде сол программалардан келетін хабарламаларды тыйсаңыз. Екінші, қолдану уақытын шектеңіз. Бәлкім ұялы телефоныңызда болмаса да, ішіндегі әлеуметтік желілерге уақыт жағынан шектеу қоюға болады. Оны әрине өз санаңызда болмай жатса, настройкаға кіріп қойып алсаңыз болады. Уақытылы шектеу болғаны дұрыс, өйткені уақыт қайтып келмейді, ал көбіміз кейде 1-2 сағат TikTok-тан шықпай қалатынымызды кейде байқамай қаламыз. Айтарлық, Қытайда TikTok-қа жасөспірімдерге 40 минуттық шектеу мемлекеттік дәрежеде қойылған. 1 сағаттың өзі көп. Үшінші, не беспокоить. Сондай бір режим бар. Көбісі оны біле бермейді, немесе біле тұра пайдаланбайды. Біреулер тіпті қорқатты екен. Жалпы қазіргі таңда үнемі байланыста болу маңызды нәрсе. Заман бәлкім сондай. Алайда кейде өзіңізді шет адамдардың қоңырауларынан демалдырған дұрыс. Бұл режимде сіз тек өзіңіз тізімге қосқан адамдардан ғана қоңырау қабылдай аласыз. Әзірге осы 3 кеңесті іске асырып көріңізші. Негізі айтатын нәрсе көп. Смартфонның адамдарға жаман әсері туралы айтатын ойым болған, бірақ сізге қорқынышты ақпараттың қажеті жоқ деп шештім. Біз үнемі сіздерге пайдалы және сапалы контент жасауға тырысып жүрміз. Сіз аз да болса да бір қолдау көрсетсеңіз, басқа адамдардың біздің еңбегімізбен танысар деген үмітіміз бар. Сондықтан айтарым, видео ұнаса лайк басып, пікір қалдырып, келесі жолы кездескенше деймін. Сіздермен болған Мырзабек Нұрсұлтан. Ұялы телефондарыңызды мұқият пайдаланыңыздар.